Махсус харби операция зонасынан олар туп-туры ТНВ-ға қойтты. 10 күнлік жидди эш сәфәрінен 3 қызметтәшіміз, хабарчы Зефер Дәулетшин, оператор Андрей Ключников, машина юртуші Марат Хафизовны коллектив білен қоршы алдылар. Бегейбе, Аллаға тапшырды. Бегізу рахмет, қойтқаны үшін. Бұл егітлердің мақсус қарби операция зонысына 4-ші тапқыр бару еді. Мұнысында республика жетекшілігі есімінен олға қам темір батальонларында қызмет етуші 40 йоқташыбызға Татарстан алдындағы қозанышлары үшін ордені медальларын тапшырдылар. Әлбетті 4-ші тапқыр болса да қар вақыт долқынана біз. Шынки бұл ауыр іш. Олар бірнеше мың километр өтіп, біздің батальонларда болып, біздің жігітлермен ұшырасып, медальдарын тапшырдылар. Шуңа көрі ол ауыр жол, ауыр іш, шын жігітлер іші. Қар қойту өзі бір шундай қуанышлы рахат, шынки есен емен қойттылар, субхан алла. Көбісі күтмегендер, буквально бір сағат алдынан деп бізге айттылар, әзірленіңіз қазір сізге медальдар кетірелер деп. Құшап қаттылар енді, республикадан, халықтан иғтибар алар үшін шынсы керек-рек енді. Аларның жүздерін көргеш, аларбен сүйешкенде, ойлайсың енді, Юққа түгеліп біздің келуі біз дейді. 10 күн ішінде егітлер ДНР, ЛНР, Запорожье елкелеріне барған Зефер білен Андрей Сеферге бірінші гіне шықмасаларда, машина үртуші Марат Хафизов үшін бұ тәуге командиров кейді. Егітлер онда өзләрі тіліп бара қам тағын барыға планлаштыра. Яқташлар біздің батырлығын республика қолқына жеткіріп тұрған етлейлер. Башта қорқыныш еңді, анары СВО-ға командировкадан соңалар ZV филімнарын томашашыға тәғдім еткен нәрейдем. Әлігі картинылар июльді Санкт-Петербургтағы «Время спомнис» қалғара фестивалінда ең яқшы телевизион документал филім болып танылды. Қозанда ұзған «Батырлар» шері фестивалінда да жіңді. Шираттағысын 30 август республика күнінде ТНВ-да көріп болашақ. Рузель Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңғасыр канала.